Бүгін хабар агенттігінің құрылғанына тура 20 жыл. Қазір агенттік әлемнің озық ақпарат арналарынан кем түспейді. Қазақстанның әр бұрышынан ғана емес, әлемнің көптеген елдерінен жедел жаңалық жеткізуде. Содан болар бүгінде көзі қарақты көрермендер аудиториясының 99% қамтып отыр. Агенттік аясында ашылған 4 телеарна өзіндік бағыт-бағдарымен ерекшелене білді. Мәселен, хабар түрліше бағдарламалар ұсынып, күнделікті жаңалықтар таратуда. Ал 24 кезет ел тынысын тәулік бойы жеткізіп, басты ақпараттық арнаға айналды. Сондай әлемнің әр түпкіріндегі 100 миллионға жуық көрермен Қазақ ТВ арқылы Қазақстан туралы кеңінен мағлұмат алса, білім және мәдениет телеарнасы талғампаз көрермендердің көңілінен шығуда. Азия тынық мұхиты аймағында көш бастап әлемдік әйгілі холдингтердің сенімді серіктесіне айнала білген агенттік қызметкерлерін бүгін инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев құттықтап, ерен еңбегімен еленгендердің ақпарат саласының үздігі төсбелгісімен марапаттады. Ал басқарма төрағасы Айдос Үкібай ұжымның үздіктерінің кеудесіне хабар агенттігіне 20 жыл төсбелгісін тақты. Хабар агенттігінің 20 жылдық мерейтойымен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Өткен уақыт ішінде хабар еліміздің тәуелсіздігінің жетістіктерінен жақсысына айналды. Және Қазақстан бойынша 99% телекөрермендер аудиториясын қамтиды. Алдағы уақытта телеарна отандық телевизиялық өнімдердің сапасын одан әрі дамытып, жаңа жобалар ашады деп сенемін. Сіздерге шығармашылық табыс, зор денсаулық, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. 20 жылдың ішінде 5000-нан астам сюжет түсірген екен. Тек бір ғана тілші. Ал енді осы жерде отырған барлығымыздың түсірген материалдарымызды, түсірілген таспаны телеоператорлардың жасалған монтаж, эфирге берілген сағаттарды есептесек 20 жылдың ішінде, бұл енді меніңше 100 мыңнан асып кететін шығар сол сюжеттеріміз, миллионға жақын болар. Елбасымыз жіберген құттықтаудың барлығын оқып отырып, бүгінгі біз атқарып отырған миссияның еліміз үшін, ұлтымыз үшін, халқымыз үшін маңызды екенін көрдіңіздер. Және ол жауапкершілікті сіз бен біз жақсы сезінеміз деп ойлаймын.